Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жұмыс сапармен Қарағанды облысына барды. Мемлекет басшысы осыдан 2 жыл бұрын құрылысы басталған Жезқазған бейнеу мен арқалық Шұбаркөл темір жолдарын іске қосты. Енді жалпы ұзындығы 1000 шақырымнан асатын темір жолдар тасымалданатын жүктерді бірден елдің шығысынан батысына, солтүстігінен оңтүстігіне жеткізуге мүмкіндік береді. Тілшіміз Мөлдір Доспаева толықтырсын. Қамерзімде еліміздің аса маңызды транзиттік әлеуетін артыратын жобаларды іске қосу жөніндегі мемлекет басшысының тапсырмасы бүгін толық орындалды. Күні-түні тынбай еңбек еткен мыңдаған құрылысшылар елбасы Нұрсұлтан Назарбаевпен бірге телекөпір арқылы еліміздің ең басты магистралін іске қосты. Тікелей байланыс арқасында Жезқазғанмен қатар арқалықтан Маңғыстау облысының Бейнеу станциясынан, Ақтөбенің Шалқар мен Қызылорда аймағындағы Сексеуіл станциясынан алғашқы жүк вагондары бір мезетте жаңа темір желісімен алғашқы сапарға аттанды. Көлік жолы жердің көлемі үлкен болғаннан кейін елдің ішінде тасымалдау болмаса экономика өркендемейді. Мынау темір жолдың картасына қарасыңыздар, бұрынғы кезде жолдың бәрі оңтүстіктен солтүстікке қарай жүреді. Бізде елмен елдің арасын Қазақстанның ішінде жүретін жол болған жоқ. Сондықтан осыны біз қолға алдық, қыруар мемлекет қаржы жұмсады. Баршаңызды елге тигізер пайдасы зор. Осынау істің аяқталуымен шын жүрегімнен құттықтаймын. Жезқазған бейнеу теміржолының жалпы ұзақтығы 988 шақырымды құрайды, ал арқалық Шұбаркөл теміржол желісінің ұзындығы 214 шақырым. Жобаларға сәйкес 23 станция мен 33 разъезд салынған. Құрылысқа 3000 дана техника жұмылдырылып, 46 миллион текше метр топырақ қабаты төселді. 37 көпір салынды. Қазақстан теміржолы компаниясы басшысының айтуынша, бұл магистральдық желілер Қазақстанның транзиттік экспорт әлеуетін арттырып, ел экономикасын дамытады. Бұл Евразиялық көлік кешенінің дамуына үлкен үлес қосатын тарихи маңызды жобалар. Елбасы тәуелсіздік жылдарының алғашқы күндерін бастап, теміржол көлігіне үлкен мән беріп келеді. Мемлекет басшысының қолдауымен теміржол саласы қарқынды дамып жатыр. Жаңа теміржолдар салынып, теміржол инфрақұрылымы жаңартылып жатыр. Елбасының тікелей бастамасымен Қазақстанда бұрын болмаған теміржол машина жасау саласы құрылды. Бұл тепловоз, электровоз, жүк және жолаушылар тасымалдайтын вагондардың шығаратын өндірістер. Жоба құрылысты бірнеше объектіден бір уақытта бастаған отандық мердігер ұйымдардың күшімен жүзеге асырылды. Енді бүгін еліміздің шамамен 3500-нан астам азаматы тұрақты жұмыс орнына ие болды. Болашақта жол бойына жан бітіретін электр желілері тартылып, өндірістік техникалық ғимараттар, тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандар бой көтереді. Ал келесі жылы осы теміржол бағыттары бойынша жолаушылар пойыздары жүретін болады. Мөлдір Доспаева, Берік Ақтан, Юрий Тё, президент телерадио кешенінің көмегімен Жезқазғаннан.